ел азаматтары үшін еуроодақ елдеріне виза рәсімдеу жеңілдей түсуі мүмкін бұл туралы бүгін сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі мәлімдеді айбек смадияровтың сөзінше қазір одаққа мүше мемлекеттермен визалық режимді жеңілдетуге қатысты келіссөздер жүріп жатыр ол оң нәтиже берсе визалық алым төмендеп өтіндерді қарау мерзімі қысқ ал визалардың қолданылу мерзімі керісінше ұзаруы айта кетейік ел мүше ал қазір ел азаматтары екі елге бар. Алады. олардың қатарына бұйыл қытай мен вьетнам қосылған еді қытай мен визасыз режим күшіне енді Ветнам мен визасыз режим жақын арада тараптар барлық қажетті мемлекеттішік рәсімдерді аяқтаған кезде басталады